Ел үкіметі құрамындағы шенеуніктердің ішінде әлі күнге дейін мемлекеттік тілде сөйлей алмайтындар жетерлік. Белгілі бір заң жобасымен парламентке келген министрлер, вице-министрлер қазақ тілін білмеген үшін депутаттардан сөз естіп жатыр. Мәжіліске бизнесті жүргізуге қатысты заңнамамен келген ұлттық экономика министрінің орынбасары Тимур Жақсылықов қазақша сұраққа орысша жауап берген үшін сынға ілікті. Ал тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамаға сәйкес мемлекеттік қызметке тұру үшін қазақ тілін білу міндеттеліп отыр. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте деп Қадыр Мырзалиннің айтқаны бүгінгі шенеуніктерге арналғандай. Себебі олардың ішінде екі-үш тілден кем білмейтіндері жоқ. Орысшасы судай, ағылшыны туған тіліндей, одан қалдысы өзге тілдерден де хабары бар. Әттеген айы ана тілі қазақ тіліне келгенде қазақстандық шенеуніктер тілі шықпаған баладай. Жетім баланың күйін кешкен қазақ тілінің мәселесі әлі күнге дейін күн тәртібінен түспей отыр. Парламентке заң жобасын қорғауға келіп тұрған дардай министр, вице-министрлерден депутаттар мемлекеттік тілде қойған сұрағына жауап ала алмай әлек. Мәжіліс депутаттары өткен аптада ғана энергетика министрі Алмасадам Сатқалиевті қазақ тілін білмеген үшін сынап ескерту жасаған еді. Енді күні кеше алдарына келген ұлттық экономика министрінің орынбасары Тимур Жақсылықов та қазақ тілін білмеген үшін сөз естіді. Тіпті қазақ тілінде дайындап әкелген анықтамалардың өзінде қате өріп жүр. Но қазақ тіліндегі анықтамаңыздан мен 30%-ын түсінген жоқпын. Мен негізі өзім қазақ тілінің маманымын, өте жақсы білем. Мынаны аударып сіздерге жасап берген редакциялық бөліміңізге сәлемдеме айтып барыңыздар. Мынаны бұдан кейін бұлай жасамасын. Мынаны оқыған адамдардан түсінген адамдар бар ма деп мен сұрақ қойсам, қазір көбісі жоқ деп айтады. Мәжілісмен Қазбек Иса шенеуніктерге парламентке келерде мекен жайға назар аударуға кеңес берді. Бізге келгендер өзге тілге ауысқанда алдында кешірім сұрап алып, содан кейін ауысатын. Ал сіз ескерту жасаса да сол баяғы ескі сөйлеумен, ескі Қазақстанның сөйлеуімен тарта бердіңіз, үн-түн жоқ. Ондай болмау керек. Біз өткен шақырымда ескерту жасағанбыз, айтқанбыз, ол елге тарап кеткен. Осы жерге келетін министрлер, үкіметтің мүшелері, парламентке келетін адреске қараңыздар. Бұл Ресей думасы емес, қазақ парламенті, тағы да қайталаймын. Ал депутат Базарбек қазақ тіліндегі сауалына жауап алмаған соң орысша сөйлеуге мәжбүр болды. Мен енді мынау спикерге қай тілмен сұрақ қоятынымды түсінбей тұрмын. Орысша ма, қазақша ма? Біріншіден мынау депутат сұрақ қойып отыр, енді қазақша ауыс деп. Енді орысша ауыстырайын сұрақты. Во-первых, впервые, наверное, в истории, когда весь депутатский корпус идет на поводу одного вице-министра. Айта кетейік, бүгін ғана Бұқара ақпарат беттерінде Қазақстан Республикасында тіл саясатын дамытудың 2023-2029 жылдарға арналған тұжырымдамасы жария етілді. Тұжырымдамаға сәйкес мемлекеттік қызметке тұру үшін қазақ тілін білу міндеттеледі. Себебі мемлекеттік қызметшілер мен қызмет көрсету органдарына тағы басқа қызметкерлерге қызметке орналасу барысында қазтест жүйесі арқылы тест тапсыру заңнамалық тұрғыда міндеттелмеген. Аталған мәселені қолданыстағы нормативтік құқықтық актілерге тиісті өзгерістер енгізу арқылы шешу қажет етіледі делінген тұжырымдама. Әзірге құжаттағы бұл ұсыныстың қашан қолға алынатыны көрсетілмеген. Әселім Қалкен, Ахмедияр Ілиясов, ТДК 42 телеарнасы, Астанадан.